Сенаттағы бұл ақпаратты бүгін журналистер жертөледен таратуға мәжбүр болды. Себебі тілшілер депутаттар жүретін дәлізде жүрмесінде баспасөз орталығын 0-ші қабатқа көшіріп жіберген. Жаңа Қазақстанның депутаттары неден қауіптенеді? Журналистерге жертөледен орын берудің артында қандай сыр бар? Тау шағылып қайтқан тілшілердің ішінде әріптесім Жалғас Сейноллада болды. Күні кеше мәжіліс тілшілерді мәдениетке үйретпек болып баннерді қойып еді. Ізінше Сенатта жаңа ереже енгізіпті. Жоғарғы палата өкілдері журналистердің депутаттармен бірге жоғары қабатқа жүргенін қаламады ма, баспасөз орталығын ғимараттың жертөлесіне көшірген. Кто за то, чтобы подняться опять в свой пресс-зал? Услышали народ? Народ услышали? Мы проработаем. Бұл журналистер депутаттардың соңынан қумас үшін әдейі істелген бе деген сұраққа жауап былай болды. Бұл подвал емес, бұл Б қабат. Бұл Б қабат. Журналистер сол жердегі ақпараттарды жедел түрде тарату үшін интернет ауадай қажет. Ал жертөледе интернет түгілі ұялы байланыста тартпайды. Көңіл жұбатарлығы үшін бұрышқа тоқ шайнек пен тәттілер қойыпты. Алайда тілшіге шай, кофе емес, ноутбугін қойып отыратын жер керек. Бұл жертөледе орналасқан Сенаттың баспасөз орталығы журналистерге арналған. Орын жетпегендердің барлығы тұрып тұр. Ал дәл осы баспасөз орталығына қабырғалас, мына жерде асхана орналасқан, есігі айқара ашық тұр. Ораза ұстап жүрген журналистерге бұның иісін иіскеп отырып, тамақ, яғни жұмыс істеу өте қиын. Бұған көнбеген кей тілші депутаттардың залының алдына барып, жамбасына жер иіскетіп кафелде отыруға бел байлаған. Әрине өте ыңғайсыз негізі. Жаңа мен бір видео түсіріп, телеграмнан жіберейін десем, мүлде кетпей қалды. Оған қоса маған мысалы орын жоқ. Төрелігін төраға айтсын деп Сенат спикері Мәулен Әшімбаевты күттік. Сіздер етіп таусылмаңыздар. Таусылып, бір-бірімізге ренжімейік, бір-бірімізге сыйласып жүрміз ғой енді. Аппараттың басшылығына және баспасөз қызметіне тапсырма берем. Онсыз да 2 жылда пандемия деп бүкіл мемлекеттік органдар, оның ішінде парламентте журналистерге есігін тарс жапқан. Ал өздерін жаңа Қазақстанның депутаттары санайтын парламент өкілдері жуырда ғана президенттің ақпарат құралдарына ашық болыңдар деген ұқпаған сияқты. Жалғас Сейнолла, Ермек Махметов, Нұрлан Әлмұхамбетов, Айбат жаңалықтар қызметі.